Егер пәтеріңізде өрт шықса, дереу 101 нөміріне қоңырау шалыңыз. Мекен жайыңызды, телефон нөміріңіз бен аты жөніңізді хабарлаңыз. Өртті өз күшіңізбен сөндіріп көріңіз. От қауіп төндіретін көлемде өршіп бара жатса, дереу бөлмеден шығыңыз. Егер өрттің дауысынан немесе түтіннің иісінен түн ішінде оянған болсаңыз, төсектен жерге аунап түсіп, еңбектеп есіктен сыртқа шығыңыз. Себебі еденнің жанында температура айтарлықтай төмен және оттегі көп. Улы газбен уланып қалмау үшін тыныш жолдарын сүлгімен жабыңыз. Немесе тығыз, мүмкіндігінше дымқыл матаны пайдаланыңыз. Есікті мықтылап жауып 101 нөмірі бойынша қоңырау шалыңыз. Адамдарды көмекке шақырыңыз. Егер пәтеріңізде балкон болмай, үйден шығатын есік өртенсе, шомылу бөлмесіне кіріңіз. Саңылауларды жақсылап бітеп, есікке салқын су шашыңыз. Ваннаға су толтырып, ішіне жатыңыз. Ғимараттан шығу кезінде лифтті қолданбаңыз. Аталған ережелерді сақтасақ, қайғылы оқиғалардың алдын алуға болады.